811 есепте былай дейді. Мына берілген сандар да берілген теңдеудің түбірі бола ма дейді. Біз демек, мына теңдеуді шешіп көреміз. Мына сандардың қайсысы теңдеудің түбірі болады, соны табамыз. Енді теңдеуді түсіндірген кезде бөлек айтқан едім. X-тарды бір жаққа жинақтаймыз. 4X, мына 7X мына жаққа өткізгенде -7X болады. 8'dің өзін жазып қоямын. 2-ні мына жаққа өткізсе -2 болады. 4X -7X ол -3 болады. Ал 8'ден 2'ні айтсақ 6. Енді x тең болады 6-ны бөлемін -3-ке, сонда x тең болады -2-ге. Сонда мына жауап болады екен бізде. Мына екінші жауап -2 жауабы болады. Болмаса, әр қайсысын алып, мынаған қойып тексеріп көруге болады. Қайсысында тепе-теңдік орындалады, сол теңдеудің жауабы болады.